Ақштың құпия қызметі өз қызметкерлерінің қатысуымен болған істі тексеріп жатыр. Оқиға өткен аптада орын алған. Онда сауық кешеннен шыққан Барак Обаманың жеке күзет басшысының орынбасары өзінің әріптесімен мас күйінде көлікпен Ақ үйдің дуалына барып соғылыпты. Сол түні күзетшілік еткен агенттер бүлікшілерді әуелі қамауға алған. Алайда кейін оларды танып қоя берген екен. Десе де төтенше жағдай туралы ақпарат құпия қызметтің жаңа басшысы Джозеф Кленсиге жеткен. Ал ол тергеу жұмыстарын жүргізуді Ұлттық қауіпсіздік министрлігінің бас инспекторына тапсырды.